Жалғастырайық. Бала өмір мерекесі. Бүгін шақарымызда Қуыршақтар театрының фестивалі басталды. Алты күнге жалғасатын өнер байқауына Тәжікстан, Қырғызстан, Ресей және Душанбенің ең үздік өнер ұжымдары қатысты. Алматы әп-сәтте қуыршақ өнерінің астанасына айналды. Он елден жиналған қуыршақ өнерінің иелері шаһар балаларын бір қуантып тастады. Қаламызда алғаш рет өтіп жатқан шараның мақсаты кәсіби қуыршақ өнерін дамытып, аймақаралық ынтымақтастық пен халықаралық байланысты нығайту. Бұдан артық бізге, сіздерге күлкі сыйлағаннан, сіздерге қуаныш сыйлағаннан, сіздерге бақыт сыйлағаннан артық бізге ешқандай, бізге ештеңенің керегі жоқ. Сондықтан мінекей бүгін мінекей осындай бір әдемі мереке, әдемі мейрам басталды. Осы мереке, Құда қаласа, бір апта бойы осы сахнада өтеді. Барлықтарыңызды соған шақырамыз. Шеру шымылдығын Мәскеу Қуыршақ театры ашты. Ең көне өнер шаңырағы әйгілі Петрушка қойылымын сахналап, жұртты таң тамаша етті. Ұйымдастырушылар биылғы шара ауқымды, қатысушылардың саны да көп, репертуарларда жан жақты деп отыр. Езу біткенге күлкі үрген кәсіби мамандар мен қатар әуесқой жастардың басын қосқан бұл шара қала күні мерекесін тойлауды бастаған екінші фестиваль. Қазақстан мен ТМД елдерінің белгілі қуыршақ театрлары мен қуыршақ жасаушылары тәжірибе алмасу, шеберлік сайыстарын паш ету үшін және де балалар мен үлкендерге өздерінің үздік спектакльдері мен думанды өнерлерін көрсету үшін біздің қаламызда бас қосты. Қуыршақтарға қатысты мерекелерге біздің қаламыз бұрындан да кемде емес етін. Мұны соңғы жылдары дәстүрлі түрде өткізіп жүрген қуыршақтар карнавалын тамашалаған өнер сүйер қауым растай алады. Бұл шара әлде жалғасын таппақ. Ендігі кезекте балалар үйі мен емдеу мекемелері қуанышқа кенеледі. Бұл кішкене бүлдіршіндерге жасалып отырған тамаша сыйлықтардың бірі. Билет құны 1000-нан 3000 теңге аралығында белгіленген. Енді қуыршақтар керуені Алматы тұрғындарына апта бойы шаттық сыйлайды. Перизат Көмекбайқызы, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.